Инстаграмға салдым, салдым, қазір жіберем. Масқара ғой, иә? Қаяқтан келген бұл? Көкшетау. Көкшетау? Сырға сияқты. Көкшетауда осындайлар бола ма, не? Ең неше айлы бұл, кездескен да. Далада өскен да. Йо, көзін қарашы, иә? Ойбай. Бұны камерасымен жібермесе, ананы макеттеп қалады кейбір сурет болса. Камерасымен түсіріп алу керек. Басының өзі бір қап шеше. Қанша жем жейді екен бұл? Бір жегенде бір бір аузына Жарты қап жем, үш пресс жейді олар. бір жегенде ма? Банкрот қой. Екі. Азанда жарты. Мыналар ананың қасында ойнап қалды. Страшно, иә? Елдің бәрі түсіп жатыр ғой. Бәрі түсіп жатыр, соны айтып отыр. Қызығып, иә? Лек шықты ма? Ішінде қазір көремін. Әпкеңе жіберші. Үйге барған соң жіберемін енді. Үйде не жоқ қой, Wi-Fi үйде ғана. Обязательно жібер, аха. Аха. Мен апарған бұқа осы еді десейші. Өтпей қойды деймін ғой. А? Міне. Аяқта бұзау. Мынаны қалай неге басып келді екен? Қазыбек қартап алып кетті. Ё-моё. Ауылға отырып бір жіберіп қуаласаң елге. Сіз бұны сатпай ақ әшейін ақша істесе болады ғой, былай тұрып елдің бәрі. Площадьта сүремісің болды. Иә, площадьқа барып. Ой, жуасың.